Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күнін айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов техникалы және коммуналдық жабдықтардың қыс мезгіліне дайындығын тексерді. Жауапты мекеме жетекшілері тас жолдардағы қар мен мұзды жою үшін күш жігерлері мен техникалары жеткілікті екендігін мәлімдеді. Биыл төтенше жағдайлар мен күрес қызметінің құрылғанына 22 жыл. Аймағымыздың құтқарушыларын облыс әкімінің орынбасары құттықтап салтанатты жиын ұйымдастырды. Қазақ тілін латын әліпбиіне көшіру мәселесі нөмірі 93-ші гимназияда талқыланды. Семинар түрінде ұйымдастырылған басқосуда гимназия мұғалімдері қазақ тілінің жаңа әліпбиімен дистант жазып көрді. Аймағымызда қазанның 29-ында әр деңгейдегі мәслихат депутаттарының босаған орындарына кандидаттар сайланады. Сайлау қарсаңында облыс әкімдігінде орталық сайлау комиссиясының төрағасы Берг Имашевтың қатысуымен отырыс болып өтті. Жиында облыс әкімі мен сайлау учаскелерінің басшылары өңірде алдағы атқарылатын жұмыстарды баяндап берді. Облыста мәслихаттардағы бос орындарға сайлауға түсетін кандидаттардың тізімі белгіленді. Бүгінде орталық сайлау комиссиясында электронды сайлау базасы құрылған. Онда Қарағанды облыстық сайлау комиссиясының мүшелері де кіріп, қажетті ақпараттарды ала алады. Өңірде комиссия мүшелері электоралды жүйе бойынша жұмыс атқаруға арнайы даярланған. Аймағымызда 922 мыңнан астам сайлаушы бар, яғни облыс халқының 67% дауыс бере алады. Только за 10 месяцев текущего года в электронную базу избирателей внесены корректировки. Соңғы 10 айдың өзінде 60 мың сайлаушы 70 мыңға тарта пікір қалдырған. Сайлау комиссиялары халықтың сұныстарын ескеріп, заң аясында жұмыс атқаруда. Бүгінде халықпен де, кандидаттармен де тиісті жұмыстар жүргізіліп жатыр. Орталық сайлау комиссиясының төрағасы Берік Имашевтің айтуынша, электоралды жүйе көшуді жүйелі түрде жүргізу қажет. Бұл жүйе уақытты үнемдейді және бұрынғыдай заңсыздыққа жол берілмейді. Қазақстан халықаралық сайлау органдарымен тығыз байланыс орнатқан. Сондықтан халық та комиссия мүшелері де өзге елдердегі демократиялық сайлау жүйесінен үлгі алуы тиіс. Мы для себя абсолютно четко это поняли, что... Біз өзіміз халықаралық сайлау шараларына қатысам және жағдайды жақсы түсінеміз. Енді өңірдегі сайлау комиссиясының мүшелерде халықаралық сайлау науқандарына қатысу керек. Сонда олардың тәжірибесі де молаяды. Облыс бюджетінен осы жұмыстарға қаржы қарастырылса деп ойлаймын. Жиын барысында айтылғандай, сайлау комиссиялары өзге де тиісті органдармен тиімді жұмыстар жүргізу керек. Уақыт өткен сайын кандидаттар да, сайлаушылар мен олардың көзқарастары да өзгеріп отырады. Сол себепті сайлау халыққа ашық түрде өткізіліп, тың ұсыныстар да ескерілу қажет. Бүгін өте пайдалы әңгіме болды. Жаңа сөйлеген азаматтар осындай семинарды жүйелі түрде өткізіп тұру туралы ұсыныстар берді. Бұның өзі осы семинардың өңірлерге өте қажет екендігін көрсетеді. Бүгінде сайлау барысына облыста қызу дайындық жүргізілуде. Мәслихат депутаттарының босаған орындарына сайлау жұмыстарының қаншалықты ашық өтетін уақыт көрсетеді. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал бүгін Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов техникалы және коммуналдық жабдықтардың қыс мезгіліне дайындығын тексерді. Көркейту коммуналдық кәсіпорны мен тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы бөлімінің жетекшілері тас жолдардағы қар мен мұзды жою үшін күш жігерлері мен техникалары жеткілікті екендігін мәлімдеді. Алайда өңір басшысы Ерлан Қошанов коммуналдық қызметкерлердің жұмысын сынға алды. Толығырақ келесі бейнематериалда. Бір қатарға тізбектелген арнайы коммуналдық техникалар, жаңа киімдермен қамтамасыз етілген жұмыскерлер. Бұлардың барлығы коммуналдық қызметкерлердің қыс мезгіліне дайын екенін көрсетеді. Алайда облыс әкімі Ерлан Қошановты дайындық туралы есеп қанағаттандырмады. Себебі алғашқы қар мен көктайғақ аталмыш сала қызметкерлерінің қауқарсыз тұстарын ашық көрсетті. Если говорить вообще по трудоемкости работ... Не, мне не надо трудоемкость рассказывать. Почему случилось то случилось? Первый уже такой случай, вы уже не выдержали испытания. Но у нас всегда первый. Мы столько технику купили, мне заверяли, что все будет хорошо. Все, вы купите. Помните, Нурлан Ильбаев? Ну, и что теперь? Всю зиму так будем? Нет. Қалалық билік бұл мәселеге қорытынды жасады. Қабылдаған шаралар туралы Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров баяндады. То есть сегодня техника КГП самого непосредственно благоустройства. Қазіргі таңда көркейту коммуналдық кәсіпорны оңтүстік шығыс қала Федоровка, Михайловка ықшам аудандарындағы барлық жұмыстарды өз мойындарына алады. Ал Сұрыптау Пришахтинск бөліктерінде барлық тазалық жұмыстарын күшейту үшін 101 бірлік техника жалға алынды. Алдағы уақытта мындай проблемаларға жол берілмейді деп ойлаймын.
Куркейту мекемесінде қыс маусына арналған техникалар саны 135. Бұлар автогрейдер, трактор, бульдозер және жүк тегіш көліктер. Былтыр коммуналдық кәсіпорны су жаңа 60 бірлік техника сатып алған еді. Биылғы жылы олардың қатары 15 арнайы көлікпен толыққан. Қазіргі таңда қыс мезгілінде жолға себілетін 17800 тонна құм мен 1500 тонна тұз бар, дейді Куркейту коммуналдық кәсіпорны басшысының орынбасары Думан Маралбаев. Жалпы биыл таңда былтырғы 60 техникасы мен қоса қосымша 15 МДК техникасы биыл бізге облыс әкімдігінің және қала әкімдігінің арқалығында берілді. Яғни техника күшейген сайын жұмысты арта бастады. Қазір таңда 299 көшеге дейін үлкейді біздің істейтін атқаратын жұмыстарымыз. Техника барлық жерге жетеді деп айта алмаймын, бірақ барынша тырысамыз. Қанат Байғұтовтың Куркейту коммуналдық кәсіпорнында жұмыс істегеніне жарты жыл болыпты. Қанаттың айтуынша, жұмыскерлердің барлығы халықтың қамы үшін тыңбай еңбек етеді. Сондай-ақ керекті техникалардың барлығы қамтамасыз етілген. Осы жаңа жабдықтардың арқасында біраз жұмыстар атқарылады деп ойлаймын, дейді жұмыскер. Өздеріңіз көріп тұрғандай барлық жұмыскерлер бірыңғай жаңа қысқы киімдермен қамтамасыз етілді. Айлық табыс көзімізде дергезінде беріледі. Сондай-ақ техникаларда жеткілікті деп ойлаймын. Жұмыскерлер үшін барлық жағдай жасалған. Біздің тарапымыздан шағымдар жоқ. Синоптиктердің болжамына сүйенсек, биылғы жылы қыс маусымы әдеттегіден ерте басталмақ және де ұзаққа созылмақ. Қазан айының соңы мен қараша айының басында қар жауады деп күтілуде. Куркейту коммуналдық кәсіпорны басшылары алдағы қыс маусымында Қарағандының жолдары әлдеқайда таза болады деп нық сеніммен айтты. Айдана Несіпбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Жанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Биыл төтенше жағдайлар мен күрес қызметінің құрылғанына 22 жыл. Ағымдағы жылдың басынан өңірдегі құтқару бөлімшелері 13 мыңға жуық жедел алдын алу шарасын жүргізген. Мыңдаған адам құтқарылды. Оның ішінде 500-ден астамы бала екендігін айта кеткен жөн. Аталмыш мерекеге орай аймағымызда салтанатты шара ұйымдастырылып, сала үздіктері марапатталды. Жиынға Қарағанды облысы әкімінің орынбасары Анатолий Шкарупа қатысты. Ардагерлер, құтқарушылар. Сіздерді кәсіби мерекелеріңіз құтқарушы ұқынымен шын жүректен құттықтаймын. Никита Паршиков өрт кезінде өзінің екі бауырын және әпкелерін құтқарған екен. Төтенше оқиғаның кесірінен өзі де 3-4 дәрежелі күйік алған. Ол кезде мектепте оқып жүрген. Ал бүгінде Қарағанды политехникалық колледжінің 3-ші курс студенті, мамандығы құтқарушы. Аталмыш мерекеде төтенше жағдайлардағы ерлігі үшін төс белгісімен марапатталды. Сондай-ақ ол болашақта Қарағанды қаласының 5-ші өрт сөндіру бөліміне оқуға түскісі келетінін де айтты. Спонтанно позвонил в службу спасения. Осы жағдайды біліп, құтқару қызметі қоңырау шалды. Мен өздеріне шақырды, сұхбаттасуға бардым. Ал бүгін осындамын. Мені марапаттап жатыр. Мен өте ризамын осындай мемлекетіміздің барына. Әрқашан жастарға көмектеседі. Салтанатты шара барлық сән салтанатымен өтті. Әнұран орындалып, Қазақстан Республикасының көк туы әкелінді. Ізгі тілекпен басталған мерекелік жиын марапаттаумен жалғасты. Қазақстан Республикасы президентінің алғысын Теміртау қаласы төтенше жағдайлар басқармасының қызметкері Күншашев Анварға білдірді. Сондай-ақ Қарағанды облысы төтенше жағдайлар департаментінің бастығы Ибрагим Күлшімбаев ерекше көзге түскен қызметкерлерге және бөлімшелеріне ведомстволық марапаттар тапсырды. Оның ішінде өңіріміздің журналистері де бар. Содан соң төтеншіліктер қызмет бабында қаза болған әріптестерін үнсіздікпен еске алды. Бүгінгі біздің шарада облыс әкімшілігінің атынан әкім орынбасары Шкарупа Анатолий Валерьевич қатысып отыр және біздің ардагерлеріміз, генералдар, контр-адмиралдар, солар қонақ боп келіп отыр. Сол бүкіл құтқарушыларды құттықтаймын деп айтам. Біздің облыста 3000-нан артық құтқарушылар қызметін етіп отыр. Және айтып отқан жұмыстарымызды есептесек, 1000-нан көп адам биыл құтқарылып шықты. Осыдан 22 жыл бұрын 1995 жылы 19 қазанда төтенше жағдайлар қызметі құрылған болатын. Содан бері аталған күн азаматты қорғаныс пен өртке қарсы күрес мамандарының төл мерекесі ретінде аталып өтеді. Айта кету керек, осы жылы жергілікті атқарушы органның бюджетті қаражатынан инженерлік және арнайы техника, авариялық құтқару жабдықтары сатып алынды. Салтанатты шара Қали Байжанов атындағы концерттік бірлестік ұйымдастырған мерекелік бағдарламаға ұласты. Айжарқын Сейсен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
19 қазан құтқарушылар күні Пришахтинск елді мекенінде аталып өтті. Молодежный мәдениет сарайында өткізілген шараға сала мамандарымен қатар ардагерлер және сарбаздар да қатысты. Мереке аясында әскери борышын адал атқарған азаматтар төс белгімен және мадақтама қағаздарымен марапатталды. 52-де 859 әскери бөлімнің мұрындық болуымен ұйымдастырылған салтанатты шараға арнамыздың тілшісі де қатысып қайтты. Мерекелік шараға әскери құрылымдардың өкілдерімен қатар төтенше жағдай қызметінің ардагерлері де қатысты. Шара қонақтары да мейрам иелеріне тілектерін білдірді. Сонымен қатар қызметте көзге түсіп еңбегі сіңген мамандар мен қатардағы жауынгерлер төс белгісімен және алғыс хаттармен марапатталды. Осындай марапатқа ие болғандардың бірі Сағи Күйтолтырұлы. Ол кеншілер шаһарындағы 52-де 859 әскери бөлімінде азаматтық міндетін атқарып жатыр. Оңтүстік өңірдің тумасы осы орталық Қазақстанда орын алған бірнеше құтқару жұмыстарында белсене атсалысқан көрінеді. Адал қызмет үшін ол осы салтанатты кеште үздік құтқарушы жауынгер деген марапатқа ие болды. Әскери қызметім өзіме қатты ұнайды. Көптеген құтқару жұмыстарына шығамыз және де өзіміздің әскери бөлімде автоматпен басқа да техникалармен жұмыстеу жайын үйретеді. Азап шеккен адамдарды құтқаруға үйретеді. Мен бүгінгі өз шақырылым сарбаздарын, бүгінгі құтқарушылар күнімен шын жүректен құттықтаймын. Және де еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Бұндай апатты жағдайлар ешқашан елімізде орын алмасын. Айта кетер болсақ, биыл төтенше жағдайлар мемлекеттік комитетінің құрылғанына 22 жыл толып отыр. Сонымен қатар, ағымдағы жылдың 8 мамырында 50 жылдығын атап өткен 52-де 859 әскери бөлімінің тарихы төтенше жағдайлардың салдарын жою қызметіне тікелей байланысты. Сол себепті де аталмыш әскери бөлімінің қызметкерлері осы күнді жылды атап өтуді дәстүрге айналдырған, дейді полковник Серік Алтынбекұлы. Бүгінгі шара, бүгінгі біздің Қазақстан Республикасының төтенше жағдайлар министрінің 22 жыл болды мерейтойы отыр. Аспазарымыз біз соған құрамында жатамыз. Әскери бөліміміз осында үлкен меректе, біз сізді өзіміз бірге осындай іс-шарамен жалғасып жүре береміз. Бүгінгі таңда әскери құтқарушылардың жағдайы өте жақсы, техникамен қамтылған жас балаларымыз сабақта оқылып отыр. Бүгінгі күнде біз дайынбыз құтқаруға әр жерде Қазақстан Республикасы бойынша. Мерекелік шараның соңы концерттік бағдарлама ұласты. Мерекелік кешке жиналған қонақтар мен әскери бөлімнің өкілдерін арнап, молодежный мәдениет сарайының өнерпаздары өз өнерлерін ортаға салды. Айдар Дәуренұлы, Жаслан Мақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Латын әліпбиінің Қазақстан тарихындағы алатын орны тақырыбында нөмірі 93-ші гимназияда семинар-коучинг өтті. Аталмыш шара рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласында айтылған қазақ тілін латын әліпбиіне біртіндеп көшіру жобасына арналған. Жиынға жоғарғы оқу орындарының оқытушылары, гимназия мұғалімдері мен оқушылар қатысты. Латын әліпбиіне көшу қазіргі заманның талабы, себебі латын графикасы арқылы бүкіл жаңа технология енеді, сонымен қатар жаңа жетістіктерге инновациялық білім, ғылым жаңалықтарға осы жазу арқылы қол жеткіземіз. Сондай-ақ ағылшын тілін оқыған жастар үшін бұл еш қиындық туғызбайды. Осылай деген қазақ тілі білімі кафедрасының доценті Бектұрсын Аманқұлұлы нөмір 93-ші гимназияның мұғалімдері мен оқушыларына қазақ алфавитін латын жазуына көшіруге арналған арнайы баяндамасында айтты. Латын графикасының болашақ ұрпаққа, келешекке қажеттілігі жайында үгіт-насихат түсіндіру жұмыстарын айтатын боламыз. Жалпы енді бұл графикаға көшу қоғамда үлкен резонанс жаңғырық тудырып отқанын өздеріңіз жақсы білесіздер. Әрине бұл қажеттілік 21-ші ғасыр, ол ақпарат ғасыры болғандықтан ақпараттың тілі, ақпараттың құралы ол латын жазуы. Бүкіл ғылым білім саласында еніп жатқан жаңалықтардың барлығы инновациялық технологиялар дейміз ғой, осы жазу арқылы еніп жатыр. Сондықтан да бүгінгі жастар өркениетті елдердің көшінен қалмас үшін қазақ елі, қазақ мемлекеті осы жазуға көшуді қалайды, қолдайды. Сондай-ақ гимназияның мұғалімдері латын әліпбиін қолдайтындарын жеткізді. Қазірдің өзінде алфавиттің толық нұсқасы бекітілмесе де, қазақ тілі пәні сабағында латын графикасына шағын диктанттар жазып, сынып сағаттар өткізіп тұрамыз, дейді оқу-тәрбие жұмыстар жөніндегі орынбасары Құралай Төлепберген қызы.
Семинардың пайдасы зор деп ойлайм, себебі қазір мемлекет деңгейінде көтеріліп атқан мәселе болғандықтан, бізде мемлекеттің бір белгілі мүшесі болғандықтан, біздің оқушыларымыз осы іс-шараға толығымен қатыстыруға, оқушыларымызды толығымен қатыстыруға тырысамыз. Сондықтан да бүгінгі семинарда оқушыларымыз біздің тыңдарман ретінде болса, бұған дейінгі де өткізілген іс-шараларда, мысалға, олар дөңгелек үстелге қатысты, дөңгелек үстелдің мүшесі қатысты, және сонымен бірге әртүрлі сынып сағаттары, ашық сабақтар осы аталған тақырып бойынша өткізіліп жатыр. Айта кетейік, елбасы өзінің болашаққа бағдар, рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласына 2017 жылдың соңына дейін жаңа графикадағы әліпбиінің бірыңғай стандартын қабылдауды, ал 2018 жылы оқу әдебиеттерінде дайындықты бастау міндетін қойған болатын. Осыған байланысты гимназияда латын алфавитін енгізу кезең-кезеңмен жүргізілетін болады. Сондай-ақ, семинардан кейін гимназия мұғалімдері қазақ тілін жаңа алфавитімен диктант жазуды жөн көрді. Айжырқын Сейсен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі таңда еліміздің әр аймағында латын әліпбиіне көшу мәселесі жан-жақты талқыланып жатыр. Болашақ университетінде профессорлар мен оқытушылар құрамы тіл мамандарының пікірлерін тыңдап саралады. Семинарға қаламыздағы түрлі оқу ордаларының студенттері келіп, латын қарпіне қатысты көкейкесті сұрақтарына жауап іздеп көрді. Латын әліпбиінің ұсынылған екі нұсқасында жиын барысында бүге-шүгесіне дейін талқылады. Жалпы латын әліпбиі түрік мемлекеттерін жақындастырып, тіл шұбарлығынан жоғалған дүниелерімізді қайтаруға мүмкіндік туғызады. Сондай-ақ шет тілін меңгеруге де оңай болады дейді мамандар. Жиын барысында студенттер де өз ойларын білдірді. Менің ойымша, латын қазіргі ағылшын әріпінде бар әріптерді біздің бар әріптер 26 әріпті қалдырып, оның қасына мысалы бізде төл дыбыстар болатын болса, ә болатын болса, оның үстіне аның үстіне жаңа хатпен қою мен өте қатты қолдаған болар едім. Яғни ол бізге болашақта оқылуымызға да, жазылуға да ыңғайлы болар еді. Семинар барысында студенттердің оқытушыларға қояр сұрақтары көп болды, себебі толық бір нұсқа бекітілген жоқ. Тіл мамандары бұл әліпби әлде зерттеліп, жүйелі түрде талданып, тиімді жобаларды жүзеге асыру керектігін жеткізді. Сонымен қатар, жалғыз Қазақстанда ғана латын әліпбиіне көшпес бұрын әр адамның пікірі тыңдалып, ортақ талқылауға салынғандығын Құрманғазы Сембиев атап кетті. Соның негізінде өздеріңіздің ұсыныстарыңыз айтылған, біздің халықтың айтылған ұсыныстары бар, жалпы қазақ халқының ұсыныстарын бәрін алып қосып, бір жаңадан үшінші ма, төртінші ма нұсқа салатын болса, онда ол қазақ халқы үшін қызмет етеді. Ал енді иә, одан кейін сосын түріктің алфавиті, өйткені түріктің әліпбиі бұл бұның еңбек өтілі стажы жоғары. Бұрыннан бастап латын әліпбиін қабылдаған. Олар тікінде көрді. Олар тікін көріп еді, олар тікінде де кемшіліктері бар. Парламент отырысында ұсынылған алғашқы нұсқада 25 әріп беріліп, қазақ тіліне тән дыбыстар диграфтармен таңбаланған болатын. Бірақ алғашқы нұсқа көпшіліктің наразылығын тудырып, сынға алынды. Ал екінші нұсқада 32 әріп берілген, қазақ тіліне тән 8 әріп жоғары жағынан оқат қою арқылы ұсынылды. Мамандардың айтуынша, бұл нұсқа бірінші әліпбиге қарағанда ыңғайлы көрінеді, дегенмен бұл латын қарпіне көшкенге дейінгі алғашқы нұсқалар ғана. Ғалымдар тынбай жұмыс жасап, әліпбиді жетілдіру үстінде. Аяжан Ералықызы, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал облыстық клиникалық ауруханада эндоскопиялық орталық мамандарына шеберлік сабағы өткізілді. Тренингті облыстық денсаулық сақтау басқармасының ұсынысымен Санкт-Петербургтегі медицина университетінің ғалымдары жүргізді. Семинарда қарағандылық мамандарға онкологиялық дертке байланысты екі скринингті бағдарламаны орында үлгісі көрсетілді. Бұл скрининг асқазан және ішектерде қатерлі ісікті дәл анықтауға емдеуге көмектеседі. Облыстық клиникалық ауруханада эндоскопиялық орталық бар. Бұл орталықта мемлекеттік тапсырыспен емделушілер кезексіз тексерістен өте алады. Шеберлік сабағына қатысқандар медициналық құрылғылар арқылы емдеу әдістерімен де танысты. Біз осы шеберлік сабақ арқылы емдеушілерге жоғары деңгейде медициналық көмек көрсетуге және жоспарлы эндоскопиялық оталар жасауға жергілікті тұрғындарға мемлекеттік тапсырыспен тегін кезексіз емделуге жағдай жасауға тырысып жатырмыз.
Бұл Қарағанды мемлекеттік университетіне Евней Арсынұлы Бөкетовтің есімі берілгеніне 25 жыл толып отыр. Мерейтой аясында ғұлама ғұмыр өшпес өнеге атты онлайн кеш өткізілді. Жиын барысында оқу ордаларының ұстаздары студенттерге ғұлама ғалымның өмірі жайында дәріс оқыды. Мұхтар Әуезов атындағы орталық қалалық кітапханасының қабырғасында өтіп жатқан шараға Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің студенттері қатысты. Олардың бірі машина жасау кафедрасының бірінші курс студенті Аян Евня. Жасөспірім бүгінгі жиынға ғалымның өмірі және еңбек жолымен танысуға келген екен. Осы Бөкетовтың өмір баянын осы Қарағанды мемлекеттік университетке неге Бөкетов атын берді, соны біргім келеді. Мен осы Қарағанды мемлекеттік техникалық университетін оқысам да, мен жан-жақты болғым келеді. Сондықтан әрбір студент тек қана бір бағытта ғана емес, басқа бағытта ұстауы тиіс. Аталмыш шара елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылды. Конференцияның мақсаты аймағымызға танылған ақын, жазушылар және мәдениет қайраткерлерінің еңбек жолымен қала тұрғындарын таныстыру. Түрлі мерейтойлы жылдарға арналған шығармашылық кездесулер өткізу дейді ұйымдастырушылар. Сондай-ақ Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің оқытушылары Евней Арыстанұлы Бөкетов жайында әрбір студент білуге тиіс дейді. Жалпы жастарға беретін тәрбиесі бар бүгінгі таңда. Жалғыз техника саласының докторы болса да, басқа да салалармен айналысқан. Мысалға, аудармасымен көп айналысты ол кісі. Және де Шоқанды, Абай Құнанбаевты, Мұхтар Әуезовтің шығармаларын мен таныс. Студенттерге ғалымның өмір баяны жайында толық ақпарат беру үшін арнайы Евней Арыстанұлы Бөкетовке арналған кітап көрмесі де таныстырылды. Мұнда ғалымның жазбалары да бар. Айжан Ералықызы, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақ тағайын апта соны қасиетті жұма күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңізде редакциямыздың 4206 40-тығыз телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыз. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.